Мұғалім зор тұлға, ол күннің құдіретті сәулесі сияқты. Өзіңді қарапайым жылы лебізіңмен сыйлата білмесең, құр қаталдықтан түкте шықпайды. Басқаларды үйрете отырып, біздің өзімізді үйренеміз. Үйренбейтін немесе аз үйренетін мұғалім – жаман мұғалім. Бізге жаттаудың қажеті жоқ, бірақ негізгі фактілерді білгізу арқылы әрбір оқушының ой өрісін дамытып жетілдіруіміз керек. Үйрету үшін ұрсудың, пайдалы болу үшін намысқа тиюдің түк те қажеті жоқ. Баланы оқытудың мақсаты – оны әрі қарай мұғалімнің көмегінсіз ақ дамуға қабілетті ету. Құлықсыз оқитын оқушы – қанатсыз құс. Үйренгісі келмеген адамнан еш қашанда нағыз адам шықпайды. Ештеңе туралы сұрамайтын адам ештеңе үйренбейді. Нағыз шәкірт белгілінің көмегімен белгісізді дамытуды үйренеді де, сол арқылы ұстазына таман жақындай түседі. Қиын ғылым жоқ, тек қана қиын баяндаулар, яғни ұғып болмайтын баяндаулар бар.